саламатсыздар ма, құрметті тыңдарман. Бүгінгі лекциямызды бастаймыз. Машина және құрастырулар бөлшектерінің жұмыстарының сиімділігін арттыру үшін термиоқоңдау теориясының рөлі. Бұл жалпы термиоқоңдаудың машина жасау саласында және бөлшектерге өзінің атқаратын қызметтері қандай қасиеттер береді туралы атап өткенбіз. Мен бүгін лектор кафедра нанотехнология және металлургия кафедраның аға оқытушы PhD доктор Сұлтанғазиев Руслан Бауыржанович. Жоспарымыз термиялық өңдеу, термиялық өңдеудің түрлері, термиялық өңдеуге қолданатын жабдықтар, қорытынды. Осылай конструкциялық қорытпалардың механикалық және басқа қасиеттерін қажетті кешенді алу үшін негізгі алғышарттар оларды әзірлеу және балқыту кезіндегі салынады. Талап етілетін қасиеттерді іске асыру қорытпаға сызбада көзделген форма мен өлшемдерді ғана емес, сондай қажетті қасиеттер кешені тікелей тәуелді құрылымдық фазалық құрамды және дислокациялық құрылымды түсінетін тиімді ішкі құрылымды беру мақсатын көздейтін өңдеудің келесі кезеңдері жүзеге асырылады. Қорытпалардың өңдеуді маңызды кезеңдері термиялық өңдеу және беттік беріктендіру болып табылады. Термиялық өңдеу бөлшектің барлық көлемінде қасиеттерінің берілген деңгейін қамтамасыз етіледі. Ал беттік беріктенумен тек бөлшектің бетіндік ең көп жүктелген және қатты тозған бір орын ғана қамтамасыз етіледі. Термиялық өңдеу негізгі құрылым өзгеру және берілген қасиеттерді алу мақсатында белгілі бір режим бойынша жүзеге асырылады. Қорытпаның қыздыру және салқындату операциясын кешенді түсіндіріп, термиялық өңдеудің негізгі қорытпалардың құрылымдық фазалық құрамы мен дислокациялық құрылымының өзгеру құрамы оған ондай аллотропиялық өзгерістердің болуы немесе компоненттердің өзара шектелу ерекшеліктерінің температурасы тәуелділігі негізгі факторларды пайдалану жолымен қол жеткізуге болады. Қорытпалардың фазалық және дислокациялық құрылымын айтарлықтай өзгерту және пайдалану қасиеттерінің оңтайлы кешенін алу мақсатында қолданыстағы термоөңдеудің барлық түрлері аталған факторлардың бірін пайдалануға негізделген. Олар болмаған кезде термоөңдеу өте шектеулі нәтижелерді ғана алуға болады. Термиялық өңдеудің ең көп таралған екі түрі, олардың бір өзгешіліктері ерекшелік пайдалануға негізделген. Олардың аллотропиялық өзгерістері болмауына байланысты, ал екінші қыздыру және салқындату кезінде бір-бірінің компоненттерінің өзгеруіне негізделген. Негізгі термиялық өңдеу деп металдар мен қорытпалардың жасалған бұйымдарының құрылымының қасиеттерін берген бағытты жылумен әсер ету арқылы өзгерту процесін айтамыз. Бұл әсер химиялық, деформациялық, магниттік және басқа да әсерлермен бірге келдіруі мүмкін. Термиялық өңдеу қазіргі заманда металдар мен қорытпалардың қасиеттерін өзгерту мақсатында кеңінен таралған әдіс. Термиялық өңдеуді технологиялық қасиеттерді жақсарту үшін қысыммен, кесумен, өңдеушілік, аралық операция және дайын бұйымның қажетті пайдалану сипаттамасын қамтамасыз ету үшін металдар мен қорытпаларға механикалық, физикалық, химиялық қасиеттерін кешенді қамтамасыз ететін соңғы операцияның ерітінді ретінде қолданады. Термиялық өңдеу алдын ала және түпкілікті болады. Алдын ала термиялық өңдеу материалдың әрі технология әсіресе қысымға кесуге және айтып өткенде болады. Термоөңдеу режимі элементтерінің әрқайсысын сипаттайтын нақты шамалар, өңделетін қорытпаның химиялық құрамына, бөлшектің мөлшеріне және термоөңдеудің орындалатын түрінің нысаны мақсаты байланысты. Бұл шамаларды өзгерте отырып, қорытпаның фазалық және дислокациялық құрылымын айтарлықтай өзгертуге және оған берілген қасиеттерді беруге болады. Жылы температурасына қорытпада болып жатқан өзгерістердің сипаты және қажетті құрылымды термоөңдеуден кейін
алуу мүмкүндүгүн өзү тебелди. Коркутпанын химиялык курамын жана өндүрүлөрдүн термо максатына байланыштуу тандалады. Кыздыруу жылдамдыгы кыздырууга кететин убакыттын эң аз шагын камтамасыз ететиндиги тандалып жана сонун бирге онун шамасы өндүрүлөтүн бөлшекти бөлшектин кабаттануу жана жарылууна келиши мүмкүн кауіпті термиялык кернеулердин пайда болуун болдурмагы тийиш. Бул тым жылдам кыздыруу кезинде байкалады. Жылытуу жылдамдыгы өндүрүлөтүн коркутпалардын жылуу өткүзгүчтүгүнө байланыштуу. Ал ошол кезде анын химиялык курамы менен аныкталат. Курамынын күрделенүүнү жана жылуу өткүзгүчтүгүн ашарлайды. Сондуктан курамы боюнча колайсыз коркутпаларды белгилүү бир температурага дейин кыздыруу өтө боюн, содон кийин тездетилди. Берилген температурага жеткенде бөлшектин ыстал убакыты анын бетиндик өздүгүнө дейин эң үлкөн кыймада кыздыруу үчүн сондой ак берилген температура болотун курулумдук фазалык айнолуунун диффузиялык сыйпаты бар коркутпада толук аяктоо үчүн жеткиликтүү болуу тийиш. Термиялык өңдөө кезинде салкындатуу жылдамдыгы фазалык жана дислокациялык курамын алынатын эрекчеликтери тебелди режимдин өтө маңыздуу элементи болуп табылады. Ал кажетти түрлөрдүн коркутпасынын өтүү үчүн жеткиликтүү болуу тийиш. Бирок бөлмөнүн шытынауын немесе деформациясынын кырчасын туудуруу мүмкүн кауіптүү термиялык жана фазалык кернеулерди болдурмоо үчүн тым үлкөн эмес. Термиялык өңдөө конструкциялык материалдарда атап айтканда болотту жаксартуу үчүн колдонулат. Термиялык өңдөө убакыты өңделетин материалдар менен бөлшектердин өлчөмүнө тикелей байланыштуу. Стандарты боюнча тау боюнча бачылардын комиссиясынын сыныптоо сегиз болоттор жана тиши металлдардын термиялык өңдөө түрлөрү сыныпталуу жана ар түрлүү сонунмен катар сейкес терминологиясы жасалган болотун. Термиялык өңдөө көлөмдүү топторго бөлүнөт. Жай термиялык өңдөө, термия механикалык өңдөө, химия термиялык өңдөө деп. Жай термиялык өңдөө деген металл немесе коркутпанын жылуумен гана әсер ететин термия механикалык өңдөө жылуумен катар пластикалык деформация әсер ететин термиялык химия термиялыгыны бир химиялык әсер өтүү үчүн жүзөгө асырылган. Кийинирээк башка лекцияларыбызда толугураак атап өтөмүз. Бул өзү жалпылама корундоо. Металлдар менен коркутпалардын жай жылуулук өңдөө биринчи, экинчи типти полимерлерди түшүндүрүп болуп саналат. Биринчи типти жасытуу дегенибиз алдын ала өңдөөнүн кезинде пайда болгон тепе-теңдик күйдүн өзгөргөн алкуларды жартылай немесе толук жояды. Бул процесс кезинде фазалык түрлөндүрүүнүн болуу шарт эмес. Бир текти жасытуу алдындагы процесстерге куюк кысым менен өңдөө, пысыруу, термиялык өңдөө жана башка да технологиялык процесстер жатат. Биринчи тек жасытуу келеси топторго бөлүнөт. Бул биринчи тек жасытуу тууралуу кийинирээк толугу менен өтөмүз. Азыр мен кыскача түшүндүрө кетем. Бүгүнкү биринчи лекциябыз канча дегенмен как-то кириспе ретинде баарлыгын машина жасоо саласында кандай өзү кандай термиялык өңдөө усулдарын айта кетебиз. Гомогенизациямен катар гомогенизация жасоо, диффузиялык кайта кристаллануга дейин жасытуу, кайта кристаллануунун жасытуу жана кирилдозайтуунун жасытуу. Гомогенизациялык жасытуу диффузиялык деп негизги процесс дендриттик ликвация әсерлеринен жою болуп табылатын термиялык өңдөөнүн түрү. Дендриттик ликвация нәтижесінде қатты ерітінді кристалдардың ішінде химиялық бір тексіздік пайда болады және тұрақсыз артық фазалар пайда болуы мүмкін. Тепе-теңдік күйінен ауытқу нәтижелерінде кристалдану процесінде құйылған қорытпа келесі кемшіліктерге ие болуы мүмкін. Дендриттік ликвация нәтижесінде артық фазалар, морт, қосылыстар мен ірі түйірлері, интерметалдиктер, карбиттер жана тагы ошондой сыяктуу пайда болсо, анда коркутпа созулмалуулугу төмөндөйт. Ар түрлүү химиялык курамга ээ болотун дендриттик уяшыктын орталык аймактары жана алардын шекаралары микрогалваникалык жуптар түзөт. Электрохимиялык жимирленүүгө каршы тұрақты
Төмендейді. Металдардың қысым мен өңдеу нәтижесінде әртүрлі химиялық құрамға ие болатын аймақтар созылады және қаланған құрылым пайда болуы мүмкін. Ол шифрлік бұзылуға қабілеттілігін жоғары тудырады. Дендритик ликвасы қорытпасының солид температурасы төмендетеді балқыту туралы. Құйылған қорытпалардың құрылымы мен қасиеттері уақытша бойынша тұрақтыланады. Диффузиялық жасыту негірленген болаттарға және алюминий қорытпа құймаларын сонымен қатар басқа да құймаларға жүргізеді. Болат құймаларында диффузия нәтижесінде қатты ерітінді түйірлерінің көлемінде фосфордың көміртегінің және легірлеуші элементтерінің біртекті орналасуына қол жеткізуге болады. Болат құймаларының диффузиялық жасыту 1100-1300 градус температурада 20-50 сағат ұстау арқылы жүргізеді. Алюминий қорытпалар үшін 420-520 градус температурасында 20-30 сағат ұстау арқылы жүргізіледі. Қайта кристалланатын және қайта кристалланға дейін жасыту. Бұл қайта кристалдың дейінгі жасыту деген деформацияланған металдың немесе қорытпаның термиялық өңдеу мұндағы негізгі процесі қайтарылуы болып табылады. Қайтарылу деп нүктелік және сызықтық ақауларды орын ауыстыру нәтижесінде деформацияланған кристалдағы ақаулардың тығыздығы және орналасуын өз бетімен өзгеру процесінің жиынтығы. Қайтарылу екі кезеңде жүреді. Төменгі температуралы бірінші текті қайтарылу немесе демалыс. Жоғарғы температуралы екінші текті қайтарылу немесе полигенизация. Демалыс кезінде нүктелік ақаулардың вакансиялардың саны азайды. Демалыс құрылымында ешқандай өзгеріс тудырмайды. Ішкі қалдық және кернеулердің бір бөлігі жойылады. Кристалдықтар торын қисайы жойылады. Жоғарғы температураға дейін қыздырған кезде деформацияланған металда қайта кристалдану әсерінің құрылым мен қасиеттерінің күрт өзгеруі байқалады. Қайта кристалданатын жасты деформацияланған металдың немесе қорытпаның термиялық өңделуі мұндағы негізгі процесс қайта кристалдану болып табылады. Пластикалық деформация кезінде түйірлердің кристалдық тор кең көлемдік бағытқа ие болады. Деформация текстурасы пайда болады. Кристалдықтар негізгі созылу деформациясының бағытына созылады. Кеңістіктер түйірлердің орналасу бағыттары әртүрлі болғандықтан, деформация бір уақытта басталу және барлық түйірлерде бірдей болуы мүмкін емес. Бірнеше кезекте сырғу 30-70 бұрышпен орналасқан түйірлер әсер ететін күш бағытына қарай өз сырғуын бастайды, ал содан кейін деформация дәрежесі өскен сайын барлық түйірлердің жазықтықтары бағыты өзгереді. Деформация текстурасының түзілуінің поликристалды металдардың анизотропты болуы тудырады. Пластикалық деформация кезінде өтетін барлық құрылымдық өзгерулер металдар мен қорытпалардың беріктенуін тудырады. Пластикалық деформация металдар мен қорытпалардың физикалық қасиеттерінің өзгеруін тудырады. Электр кедергісінің жоғарылауын, тығыздықтың төмендеуі магниттік қасиеті қақталған металл желімдерінің бұзылуға бейім болады. Пластикалық деформация нәтижесінде металдар мен қорытпалардың пайда болған күйі тұрақсыз болады. Қақталған металл бос энергияның деңгейінің төмендеуімен тепе-теңдік күйге өз еркімен өтуге тырысады. Бұл процестің дамуына температура көп әсер тигізді. Деформацияланған металлардың температурасы жоғарылағанда қайтарылу және қайта кристалдану процестері өтеді. Қайта кристалдану бұл жаңа деформацияланған түйірлердің пайда болуы және осы олар бірінші текті қайта кристалдану олардың қоршаған деформацияланған түйірлердің әсерінен жаңа деформацияланбаған түйірлердің пайда болуы және өсу процесі суықта деформацияланған нәтижесінде өзгерген құрылымды қалпына келтіреді. Талшықты құрылым түйірлерінің тұратын құрылымға ауысуы қайта кристалдану түйірлерінің пайда болатын қыздырудың ең төменгі температурасы қайта кристалдануының басталу температурасы деп аталады.
жақсы деформацияланатын металдар мен қорытпаларға сәйкес келетін деформациялану дәрежесі 60-70%. Қайта кристалдауға басталған ең төменгі температурасын қайта кірсе төмен шегіп деп аталады. Бочур бойынша ол температура абсолюттік шкаласы бойынша мынандай құрайды. 0,4 температура. Аса таза үшін 0,2-0,3 болады. Таза металдар үшін мынандай нелерді қол көрсетеді. Темірге қарайды. Металдар мен қорытпалардың қақталмасын толық жою үшін оларға қайта кристалдану жасы жүргізу керек. Тәжірибе жүзінде оны материалды суықта деформация алдында қақталуға жою және суықта деформация операциясын созылымдық қалпына келтіру және пластикалық деформациядан кейінгі материалдарға қажетті қасиеттерін беру үшін соңғы термиялық өңдеу сияқты өтеді. Қайта кристалдану температурасы суықта және ыстықта пластикалық деформация арасында шекарасы болып табылады. Көміртекті болаттарды 0,08-0,02% көміртегі көбінесе суықта деформацияға илемдеу, штамптау және созуға түседі. Жасту температурасы 60-80-700 градус аралығында болады. Жоғары көміртектілінген болаттар жасалған калибрленген шоқтарды жастырды 680-740 градус температура 0,5-1,5 сағат көлемінде жүргізіледі. Кесумен өңдеу суықта бөлінген шогумен немесе сымбен волочениде өңдеу кезінде қаттылықты төмендету үшін сұрыптық бейлемге 650-700 градус температура кезінде 3-15 сағат көлемінде жоғары жасту жүргізіледі. Жоғары жастудың берікті талап етілетін мәнге дейін төмен жоғары легілінген болаттар үшін жоғары босаттық қаттылық төмен жалғыз болып табылады. Қалдық кернеуді жою үшін жүргізілетін жасту. Жастудың бұл түрін құймаларда пісірілген бұйымдарда кесумен өңдеуден кейінгі тетіктерде бір тексіз пластикалық деформация әсерінен пайда болған қалдық кернеуді жою үшін қолданылады. Қалдық кернеулі бұйымдарды өңдеу, пайдалану немесе сақтау кезінде өлшемдердің өзгеруін ауытқулар және тудыруы мүмкін. Қалдық кернеулерін жою болат бұйымдарын жастыда 60-700 градус температурасы одан кейінгі баяу салқындату арқылы жүргізіледі. Пісірген жою үшін 650-700 градус кезінде жүргізіледі. Екінші текті жасты фазалық қайта кристалдану, екінші текті жасты мәні болатын АЦ1 және АЦ3 нүктесінде жоғары температура дейін қыздыру, ұстау және баяу салқындату тұрады. Қыздыру және салқындату процесінде болатын құрылымның қасиеттерді анықтайтын фазалық түрлендіру өтеді. Көміртекті болаттардың жастыдан кейінгі темір, цементит, жай, сызбалар көрсетілген құрылымдық. Алынады. Мұны осы сызбасында көрсетілген бірінші жасту кезіндегі салқындату, екінші қалыптандыру кезіндегі салқындату. Осы көміртекті ауыстыретін ыдырауының кесі эвтотоидқа дейінгі болат феррит плюс перлит эвтотоид болат феррит деген көрсетілген. Жастан кейін болат төменгі қаттылыққа және біртектік бірақ жоғары сызымдылыққа ие болады. Көптеген жағдайларда термиялық операциясы болып табылады. Жастудың құбырларға, құймаларға, соғылмаларға түсіріпті және пішіндік ыстықтай жаймаларға беттеріне жүргізу болады. Жастан кейін қаттылық пен біртектілік төмендейді, ал кесумен өңделу жеңілдейді. Түйір майда майдаланады, ішкі кернеу төмендейді және құрылымның біртексіздігі жойылады. Жасту пластикалық және тұтқырлық жоғарылауына көмектеседі. Екінші текті жасту келесідей түрлерге бөлінеді. Толық изотермиялық және толық емес. Толық жастудың мәні эвтотоидқа дейінгі болатты АЦ3 нүктесінен 30-50 градус жоғары температураға дейін қыздыру. Қызғанға дейін және металл көлемінде фазалық түрленудің аяқталуына дейін ұстау және одан кейінгі баяу салқындату тұрады. Эвтотоидқа дейінгі болаттарды АЦ3 нүктесінен 30-50 градус жоғары температураға дейін қыздырғанда аустенит, Астенит, альфа, железо, темір, көміртегімен
атомдарының не қат, ену қат ерітіндісі кристалдық торы түзіледі, ол майды түйірлерімен сипатталады. Сондықтан салқындату кезінде жоғары тұтқырлыққа және пластикалық қамтамасыз ететін майды түйірлері құрылым пайда болады. Қыздыру температурасын кристалдық нүктеден өте жоғары қыздырғанда аустенит түйірлерінің өсуі байқалады. Ол болаттың механикалық қасиеттерін төмендетеді. Жасту кезінде салқындату жылдамдығы аса салқындықты аустениттің тұтқырлығына және болаттың құрамына тәуелді болады. Берлиттік түрленудің температурасының аймағында аустенит неғұрлым тұрақты болса, соғұрлым салқындату баяу болып келеді. Көміртегі болаттарын қарағанда 100-150 градус сағатқа легірленген болаттың айтарлықтай баяу салқындатылады 40-60 градус сағатына. Толық жасту құрамында 0-3-0.4% бар көміртегі бар болаттың сұрыптық дайындамаларын соғылмаларға және пішімді құймаларға жүргізіледі. Изотермиялық жасту толық жастудағы сияқты легірленген болаттарды қыздыру және ат сібір нүктесінде төмен температураға дейінгі 660-680 градус салыстырмалы жылдам салқындатудан тұрады. Осы температуралар кезінде толық аустениттің толық ыдырауына қажетті 3-6 сағаттық изотермиялық ыстырауды тағайындайды. Одан кейін ауада салқындатады. Изотермиялық жастудың артықшылығы процесс уақытында азайтылу және біртекті ферритті-пиритті құрылымнан алуына жатады. Изотермиялық жастудың егірленген көміртегі мен болатты жасалған орташа өлшемді соғылмалар, штампталған дайындамалар және сұрыптық соғылмаларға жүргізіледі. Толық емес жасту, толық емес жастан болатты төмен температурада қыздырумен ат сібір нүктесінен аз жоғары ерекшеленеді. Толық емес жастуды эктетоидқа дейінгі болатты кесумен өңделетін жақсы жарту үшін жүргізіледі. Толық емес жақсы жасту кезінде ферриттің бір бөлігіне қайта кристалдану өтеді. Феррит альфа темірді көміртегі атомдарының ену қаттекінісі кристалдық торы. Артық ферриттің бір бөлігі ғана аустенитке түрленеді. Конструкциялық болаттар үшін жастудың мұндай түрін 750-770 градус температураларында кезінде 30-60 градус температура сағатына салқындату жылдамдығымен суытар арқылы жүргізеді. Толық емес жастуды эвтектоидтан кейінгі көміртекті және легірленген болаттарды кеңінен қолданады. Нәтижесінде болаттың құрылымында пластинка пішінді перлиттің орнына түйіршікті сер тәрізді құрылымды салуға болады. Эктетоидтың құрамға жақын болаттардың түйіршікті перлитке жасту температурасының интервалы өте аз. 750-760 градус температурада эктетоидтан кейінгі болаттар үшін интервал 770-790 градусқа дейін кеңейеді. Сераның түзілуінен кезіндегі салқындату баяу болу керек. Ол аустениттің ферритті карбидті қоспасына ыдырауын қамтамасыз етеді. Түйіршікті перлит жастудың төмен және орташа көміртекті болаттардан жасалған жұқа табақтар мен сымдардың пластикалығын жоғарылату үшін суықтай штамптау және сымдау үшін жүргізіледі. Қалыптандырулық нормализация жасту, қалыптандыру эктетоидқа дейінгі болаттарды АЦ үшін нүктесінен эктетоидқа дейінгі болаттар АЦМ нүктесінен 30-50 градус жоғары қыздыру, сатканың күйі және фазалық түрленуі аяқталу үшін аз уақыт ұстау, одан кейін ауада салқындатудан тұрады. Қалыптандыру болаттың толық фазалық қайта кристалын тудырады және құю немесе қақтау, соғу немесе штамптау кезінде алынған ірі түйірлі құрылымның жою үшін керек. Қалыптандыру болат құймаларының қасиеттерін жақсарту үшін шынықтыру мен босатудың орнында қолданылады. Болатты шынықтыру деп эктетоидті болатты АЦ үш нүктесінен, ал эктетоидтан кейін болаттарды АЦ бір нүктесінен 30-50 градус жоғары температураға дейін қыздыру, сол температура ұстау және критикалық нүктеден жоғары жылдамдықпен жылдам салқындатудан тұратын термиялық операцияны айтамыз.
Шынықтырудың критикалық жылдамдығы дегеніміз барлық ауысыне дикте тойтын өнімсіз Мартин Ситке түрленетін жылдамдық. Дикте тойтқа еңгі болатын шынықтыруы еңгі құрылымдық Мартин Ситті қалдық ауысыне кейінгі Мартин Сит цементит. Мартин Сит альфа темірде көміртегі атомдарының аса қаныққан ену қатты ертіндісі. Тетрагональды кристалдық торға ие болады. Шынықтырудың соңғы термиялық өңдеу операциясы емес, шынықтыр кенелімін азайту үшін болатты шынықтырған кейін босатуға жүргізіледі. Қалай көрсетілгенін көрсетілген печкада шынықтырған кезде. Егер тепе-теңдік күйіндегі бөлме температурасында темірде көміртегінің еруі 0,025% құрайтын болса, онда Мартин Ситуаның мөлшері бастық бауысынетті мөлшерінде 2,4-ке болуы мүмкін. Көміртегі атомдар альфа темір Мартин Ситуаның осы бойын октаэдрлық қуысына орналасады және оны өте күшті өзгертеді. Мартин Сит тетрагональды торға ие болады, мұндағы бір период екіншісіне қарағанда үлкен болады. Көміртегі мөлшері артқан сайын тетрагональды призма биіктігі артады, ал оның негізгі өлшемдері төмендейді. Мартин Ситке көміртекті мөлшерінің атап айттық тор тетрагональ жоғары болады. Егер ауысыне диффузиялық процестер мүмкін болмайтын төменгі температураға дейін жылдам суыту қатты болса, онда Мартин Ситті түрлену өтеді. Процесте түрлену өскен сайын серпімді кернеулер өседі. Ол пластикалық деформацияның тууына және атомдардың ретсіз орналасқан фазааралық шекараларын тудырады. Мартин Ситті түрленудің дамуы үшін болатты МН нүктесінен төмен температураға дейін өзгеріссіз салқындатып отыру керек. Егер салқындатуды тоқтататын болсақ, онда Мартин Ситтік түрленуде тоқтайды. Бұл ерекшелік оны диффузияны перлиттік түрленуден ажыратады. Температура неғұрлым төмен болса, соғұрлым көп Мартин Сит пайда болады. Болаттың құрамына және түзілу температурасына байланысты Мартин Сит құрамына морфологиясы және субқұрылымға ие болуы мүмкін. Мартин Ситтің екі түрін ажыратады: пластикалы және рейкалы. Пластикалы Мартин Сит Мартин Ситтік нүктенің төмен температурасымен сипатталатын жоғары көміртекті болаттарды түзіледі. Құрамында көміртегінің мөлшері 0,4-0,5% жоғары болатын шынықтырылған болаттардың құрамында қалдық ауысценит болады. Оның мөлшері ауысценитің құрамындағы көміртегімен бірлігілеуші элементтердің мөлшерімен көп болса және Мартин Ситка және МН нүктелерінің температура неғұрлым төмен болса, оның мөлшері соғұрлым көп болады. Мартин Ситтің басты артықшылығы жоғары қаттылығы мен беріктігі жатады. Мартин Ситтің қаттылығы құрамында көміртегінің мөлшері артқан сайын жоғарылайды. Бірақ көміртегі мөлшері артқан сайын оның морт сыңғыштығы бейімділігі жоғарылайды. Мартин Ситтің ауысынетпен салыстырғанда меншікті көлемі жоғары болады. Мартин Ситтің салыстырмалы көлемі артқан шынықтыру кезінде ішкі кернеудің жоғарылауына пайда болу бір себеп болып табылады. Ол бұйымдардың деформациясын және жарықшалардың пайда болуын тудырады. Мынада көрсетілгенде альфа шынықтыру сұлбасы бір асақ салқындату ауысценеттің ыдырауының изотермиялық несі көрсетіледі. Шынықтыру деп болатты шынықтыру нәтижесінде қаттылығын арттыру қабілеттігі ол болаттың құрамында көміртегімен анықталады. Шынығу қабілеттігі болаттың Мартин Сит немесе траститтің Мартин Ситті құрылымымен және белгілі бір тереңдікке дейінгі жоғары қаттылығы алу қабілетін түсінуге болады. Шынықтырудың критикалық жылдамдығы неғұрлым төмен, атап айтсақ аса салқындатылған ауысынеттің тұрақтылығы неғұрлым жоғары болса, онда болаттың шынығу қабілеті соғұрлым жоғары болады. Шынықтыру кезінде салқындату Мартин Ситті құрылымды қамтамасыз ету керек және шынықтыру ақауларын болдырмауы керек. Өте жиі шынықтыру үшін қайнаған сұйықтықтар қолданады. Су, сілтілер, тұздылы су, тұздардың сулы ерітінділері, майлар. Бұл
орталарда шынықтыру кезінде үш бүйрекпен ажыратылады. Бүркемелі қайнау болаттың біртекті бу қаптамасы түзілген салқындатылған. Шынықтыру әдістері өте жиі бір салқындату ортасы бар шынықтыру қолданады. Мұндай шынықтыруды үзіксіз деп атайды. Үзіксіз шынықтыру екі ортада қолданады. Басында мартинезді тік түрлендіру, бір шама жоғары температура салқындатады, одан кейін майда немесе ауада суытады. Өзіндік босату бар шынықтыру бұл бұйымды шынықтыру ортасында суыту тоқтатады. Бұйымның ортаңғы бөлігінде жылудың бір шама мөлшері сақталады. Бұйымның беттік қабаттағы температура жоғарылайды және ортасындағы температурамен теңселеді. Қашау сіресілік бағалардың беткі қабатын жоғары қаттылық өзегінде жоғары тұтқырлығын талап ететін аспаптар жасауға қолданады. Сатылы шынықтыру болатты суда суытады 180-250 градус. Онда біраз уақыт ұстайды, содан кейін ауада суытады. Көміртегі болаттардың диаметрі 8-10 мм аспаптар жасау үшін қолданады. Изотермиялық шынықтыру сатылы шынықтыру сияқты, бірақ мартинезді түрлендіру босатылу мүмкіндігінде ұстау уақыты ұзағырақ беріледі. Сатылы және изотермиялық шынықтырулар кезінде салқындату ортасы ретінде 150-500 градус температуралар интервалында балқытылған тұздар 50% калий NOH, 45% натрий NOH, сонымен қатар балқытылған сілтілер 20% натрий OH, 80% калий OH қолданады. Тұздардың сілтілерінің температурасы неғұрлым төмен болса, салқындату жылдамдығы соғұрлым жоғары болады. Егер тотықтандыруды болдырмайтын балқыланған тұздарды тетік бөлшектер алдын ала қыздырылса, онда күйдіргіш сілтілердің балқымаларын салқындатқанда бұйымның беті ашық, сұр түсті таза болып салынады. Мұндай шынықтыруды ашық түсті деп атайды. Суықпен өңдеу құрамында 0,4-0,5% бар көміртегі бар шынықтырылған болаттың құрамында әрқашан қалдық ауснит болады. Ауснитің болу қаттылық пен тозуға төзімділікке төмендетеді және оның өз бетімен мартинезге өту нәтижесінде төмен температуралық кезінде жұмыс істейтін тетік бөлшектердің өлшемдерінің өзгеруіне әкеледі. Қалдық ауснитің мөлшерін азайту үшін суықпен өңдейді. -30-70 градус және одан кейін босату жүргізіледі. Суықпен өңдеудің өлшеу аспаптарын серпінділер және құрамында көп мөлшерді ауыснит сақтап қалатын жоғары леген көміртекті болаттар жасаған тетік бөлшектер үшін қолданылады. Болаттарды босату. Босату шынықтырылған болаттардың әдісі бір нүктесінен төмен температураға дейін қыздыруға, сол температурада ұстау және одан кейін белгілі бір жылдамдықпен салқындатудан тұрады. Босату термиялық өңдеудің соңғы операциясы болып табылады. Нәтижесінде болат талап етілетін механикалық қасиеттерге ие болады. Сонымен қатар босату толығымен немесе жартылай шынықтыру нәтижесінде пайда болған ішкі кернеулерді жояды. Бұл ішкі кернеулер босату жылдамдығын неғұрлым жоғары болса, соғұрлым жақсы шығарылады. Болаттардың қасиеттеріне босату температура негізгі әсер етеді. Босатудың үш түрі бар. Төменгі босату 250 градус температураға дейін қыздыру арқылы жүргізіледі. Нәтижесінде шынықтырылған макро кернеулер азаяды. Шынықтыру мен мартинезді босату мартинезден айналады, беріктік жоғарылайды және қаттылық аз өзгеруіне тотықтылық жасырады. Шынықтырылған болат 0,6-1,3% көміртегі төменгі босатуға 58-60 АСРС қаттылығы сақтайды. Сонымен қатар жоғары тозуға төзімділікке ие болады. Босатудың мұндай түрін көміртекті және аз легірленген болаттан жасалған өлшеу аспаптарын сонымен қатар биіктік шынықтыру көміртектендіру циандау немесе нитро көміртектендіру жүргізілген
тетік бөлшектерге түзіледі. Босату уақыты әдетте 1,5-2 сағаттан құрайды. Орташа босату. Бұл 350-500 градус аралығында жүргізіледі және негізінде рессорлар, серпінділер сонымен қатар штамптар үшін қолданылады. Орташа босату серпінділік шегін төзімділікке және релаксациялық тұрақтылықтың жоғары болуын қамтамасыз етеді. Орташа босатудан кейінгі болаттың құрамын босату трастит немесе траститті мартенсит болаттың қаттылығы 40-50 HRC болады. Болат босатудың бұл түрінен кейінгі суытының суда жүргізу керек. Ол бұйымның беттік қабатының соғылмалы қалдық кернеуін түзілуіне әкеледі. Ол өз кезінде серпінді төзімділікке шегін арттырады. Жоғарғы босату бұл 500-680 градус температурасында жүргізіледі. Жоғары босаттан кейін болаттың құрылымдық босатын сарбит де болады. Жоғарғы босатудан кейінгі болаттың беріктігі мен тұтқырлығы ең жақсы қатынасы болады. Шынықтыру мен жоғары босату жақсарту деп айтамыз. Уақытша кедергіні ақыштық шегін салыстырмалы таралуының әсерін соққы тұтқырлығы жоғарылатады. Болаттардың ескіруі. Ескіру деп уақыт және өте келе қорытпалардың қасиеттерін өзгеруін айтамыз. Ескеру нәтижесінде материалдардың физика, механикалық қасиеттері өзгереді. Беріктігі мен қаттылығы жоғарылайды. Ал созылымдығы мен тұтқырлығы төмендейді. Ескіру 20 градус температурада табиғи немесе төмен температураларға дейін қыздыру арқылы жасанды ескерту жүргізіледі. Ескірудің екі түрі бөлінеді. Термиялық шынтырылған қорытпаларды өтетін және деформациялық механикалық. Қайта кристалдардың температурасы төмен температурасы деформациялық қорытпалармен өтеді. Термиялық ескіру қатты күйде шекті ауыспалы еріткіштікке қабілетті құрылғыштар бар қорытпалар жүргізеді. Деформациялық ескіру қорытпаның күй кесте сызбасына байланысты емес. Көптеген темір қорытпалар және түсті металдардың қорытпалары ескіруге бейім келеді. Кейбір жағдайларда ескіру оң әсерін тигізеді. Және оларда алюминий, титан, магний қорытпаларын термиялық өңдеу кезінде беріктігі мен қаттылығын арттыру мақсатында пайдалану кезінде жоғарғы серпімділік, беріктік және шаршау қасиеттеріне ие болу керек болатын. Серпілі болаттар жасалған тетік бөлшектерді беріктендіру үшін деформациялық ескеру қолданады. Басқа жағдайларда ескірту кері әсер етеді. Соққы тұтқырлығын күрт төмендетеді және суықтай сынғыштық шегін жоғарылатады. Табақтай болаттар штампталу қабілетін төмендетеді. Ол дәлдік өлшеу аспаптары мен прецизионды бұл тетік бөлшектер үшін өте зиянды болып табылады. Ал енді осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.